Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы мобильді қосымшалар құру. Қарастырылатын сұрақтар: мобильді қосымшалар дамытудың технологиялары, артықшылықтары мен кемшіліктері. Қазір барлығында ұялы телефон, смартфон немесе дербес компьютер бар. Олардың әрқайсысында өздерінің мобильді қосымшалары бар. Олар ұялы құрылғының мүмкіндіктерін кеңейтуге мүмкіндік береді. Мобильді қосымшалар достармен сөйлесуге, интернетке шығуға, ауа райын көруге және тағы басқа мүмкіндік береді. Мобильді қосымшаларды жасау үшін пайдаланылатын көптеген технологиялар бар, және олар жиі жаңартылып, кейде жаңадан пайда болады, бірақ олардың көпшілігі түрлі операциялық жүйелер үшін қосымшаларды әзірлеуге мүмкіндік бермейді, және бұл осы технологиялардың елеулі кемшілігі болып табылады. Соңғы уақытта бағдарламалық қамтамасыз етудің көптеген әзірлеушілері қосымшалар қуатты ғана емес, сонымен қатар кросс-платформалыда болатындай технологияны қалай жетілдіруге болатынын ойластыруда. Мобильді қосымшаларды әзірлеудің қолданыстағы технологияларына шолу жасайтын болсақ, қазіргі уақытта ұялы қосымшаларды әзірлеу үшін бағдарламалау тілдеріне жақсы таңдау бар. Бұл әртүрлі мобильді құрылғылар үшін түрлі бағдарламалау тілдерін қолдануға тура келетіндіктен болып отыр. Әдетте бұл ұялы құрылғылардың түрлері операциялық жүйелерде жұмыс жасайтындығына байланысты. Төменде Java, Qt, Windows SDK, iPhone SDK, Android SDK және Symbian сияқты технологиялар қарастырылады. Java 2 Micro Edition. Бірінші кезекте Java бұл әртүрлі прототипті құрылғыларына арналған ерекшеліктер мен технологиялар жиынтығы. Екі негізгі бағыты бар: Connected Device Configuration және Connected Limited Device Configuration. Бұл бағыт Java орталық кітапханаларының конфигурация түрін, сондай-ақ Java виртуалды машинасының параметрлерін анықтайды. CDS құрылғылары дамыған болады, мысалы ретінде коммуникаторларды келтіруге болады. CLDS құрылғыларына қарапайым мүмкіндіктері бар, қарапайым ұялы телефондар жатады. Арнайы режимдер құрылғылардың түрлі типтеріне арналған конфигурациялардың функционалдығын анықтауға мүмкіндік береді. Мобильді Information Device Profile режимі CLDS прототипті құрылғыларына арналған. MIDP режимі функционалдықты анықтайды, пайдаланушы интерфейсінің жұмысы, параметрлерді сақтау, желіде жұмыс істеу және бағдарлама моделі болып табылады. CLDS және MIDP Java-ның іске асыру негізін қалап отыр. Qt әзірлеу ортасы Nokia 2008 жылы Норвегияға Торлтенч 150 миллион долларын сатып алынды. Qt негізінен кросс-платформалық орта ретінде қолданылады. Ол оның көмегімен жазылған түрлі құрылғылар мен операциялық жүйелерде, соның ішінде Windows, Mac, Linux, Symbian, Android және тағы басқа қосымшаларын пайдалануға мүмкіндік береді. Qt 4 нұсқасынан бастап мобильді құрылғыларға бағдарламалау мүмкіндігі пайда болды. Qt өсіп келе жатқан пайдаланушы базасын кіріктірілген мобильді қосымшаларда және UI әзірлемелерде қажеттілік өсуде. Qt C++ үшін ең табысты кітапханалардың бірі мобильді құрылғыларға арналған қолданбаларды баптау әзірлеу ортасында бар эмулятор арқылы жүзеге асырылады. Осылайша біз C++ кітапханаларын пайдалана отырып және кросс-платформалықты қолдайтын мобильді құрылғыларына арналған күрделі қосымшаларды жаза аламыз. Қазіргі уақытта соңғы нұсқасы Qt 5 бета бар. Мобильді құрылғыларды Qt жұмыс істеу үшін тиісті фреймворк орнату қажет. Windows iPhone SDK өңделетін қосымшаның коды XAML тілінде сипатталады. Шын мәнінде бұл тек XAML негіз белгілеу тілі бар XML файлда. Windows iPhone платформасы мобильді құрылғыларға арналған кезекті платформа ғана емес, ол тек технологиялық құрамдаушы ғана емес, сонымен қатар интерфейс дизайнының толық пысықталған тұжырымдамасын және метро дизайн немесе метро стилі деп
атыларын пайдаланушымен өзара әрекеттесуді қамтиды. Windows iPhone барлық әзірлемесі Visual Studio ортасында жүргізіледі. Ортақ қосымшаларды әзірлеу және жөндеу үшін өте ыңғайлы. Windows iPhone астындағы мобильді қосымшалар Windows iPhone эмулятор арқылы жүзеге асады. iPhone SDK iOS операциялық жүйесіне арналған iPhone-да әзірлеу тек Mac операциялық жүйесі үшін ғана мүмкін. Бірақ интернетте Macintosh және осы типті виртуалды машина бағдарламасы сияқты мақалаларды табуға да болады. Айта кететін бір жайт, Apple құралдарын тегін ұсынады, әзірлеуші жазылым үшін төлеуге тура келеді. iPhone бағдарламаларын жазу үшін Objective қолдану ұсынылады. Сонымен қатар C++ де жазу мүмкіндігі бар. Қолданбаның бапты Xcode ортасымен iPhone эмулятор арқылы жүзеге асырылады. Android SDK Android операциялық жүйесі үшін ADT плагині мен Eclipse ортасын пайдалануға болады. Өңдеу Java бағдарламалық тілінде жүргізіледі. ADT немесе тікелей Android операциялық жүйесі арқылы жүйесі бар ұялы құрылғыда орнатылған эмуляторды пайдалану арқылы жөндеу мүмкіндігі бар. Android түрлі нұсқалары үшін кодты жазу үшін қолданылатын SDK түрлі нұсқалары бар. Қазіргі уақытта 2.2, 2.3 нұсқалары кең таралуда. Мұнан басқа Java тілінде әзірлеуден C++ тілінде де Android NDK-ны пайдаланып әзірлеу мүмкіндігі бар. PhoneGap iPhone бұл Android, Windows және iOS мобильді құрылғыларына арналған бағдарламалар жасаудың тегін ашық көзі. CSS, HTML және JavaScript сияқты стандартты веб дамыту тілдерін қолданады. Бұл кросс-платформаны әзірлеу шарпылы акселерометр, GPS, камера, дыбыс және тағы басқалар сияқты құрылғылардың аппараттық мүмкіндіктерін жұмыс істей алады. PhoneGap өзінің жеке платформасында жергілікті IPA интерфейстеріне қол жеткізуге және ұялы қосымшаларды құруға көмектесетін Adobe Air қосымшасын және онлайн оқыту курстарын қосымша ұсынады. Аппликатор Windows, Android және iOS пен үйлесімді кросс-платформа қосымшаларын жасау болып табылады. Бағдарлама әзірлеушісі объектілерді оңай орналастыруға арналған апарып тастауды қамтиды және кірістірілген Hyperloop мүмкіндігі iOS және Android жүйесіндегі түпнұсқа IPA-лерге тікелей қатынау үшін JavaScript-ті пайдалануға мүмкіндік береді. Бұл кросс-платформа қосымшаларын әзірлеу жиынтығы бар тағы бір ыңғайлы функция. Нақты уақыттағы таңдаулар және сіздің бағдарламаларыңыз бен мәселелерді табу және түзету мүмкіндігін береді. Аппликатор платформасы HTML, PHP, JavaScript, Ruby және Python сияқты веб бағдарламалық тілдер арқылы жергілікті мобильді планшеттік және үстелдік қосымшаларды дамытуға көмектеседі. Monocross басқа тегін ашық бастапқы коды бар кросс-платформалық мобильді дамыту жүйесі ол Monocross болып табылады. Бұл бағдарлама iPad, iPhone, iPod сияқты iOS құрылғыларына, сондай-ақ Android құрылғыларына, Windows, iPhone телефондарына, C, Sharp және Net және Mono рамкасын пайдаланып қолданбаларды жасауға мүмкіндік береді, сондай-ақ қосымшалар жасау үшін